Кымбатты телекөрермен, тікелей эфирде таңдар ақпарат саз бағдарламасы бүгін 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау мерекесі. Ендеше бізге кеп жайғасқан қадірлі қонақтармен таныс болыңыздар. Иә, мерекеге орай біздің қонақжай студиямызға кезекті қонақтарымыз келіп жайғасты. Оңтүстік телеарнасындағы Балдәурен хабарының тележүргізушілері Фердаус Сағадат және де Шұғыла Жұмаханқызы келіп отыр. Қайырлы таң, қош келдіңдер. Таңғы көңіл-күйлерің қалай? Қош көрдік. Мерекелерің құтты болсын. Рахмет, көп-көп көңіл-күйіміз өте керемет. Фердаус, сенде қалай? Керемет. Бүгінгі мереке құтты болсын дейміз. Рахмет. Бүгінгі мерекенің алатын орны қандай сіздер үшін? Бүгінгі мереке енді өте керемет күн, біздің мейрам болғандықтан таңертеңнен көңіл күйіміз керемет. Сонымен қатар сіздер бізді осы бағдарламаға шақырған соң да керемет жаңалық болды. Фердаус. Бұл мереке маған өте қымбат. Асқа күтесің ба? Иә. Бұл мереке маған өте қатты ұнайды. Мерекені қалай атап өтесіңдер жалпы, жоспарларың қандай? Қазір осы біткеннен кейін тікелей эфир үйге қайтып, отбасымызбен Балдәурен балалар бағдарламасын тамашалап, керемет көңіл күймен. Фердаус. Қыдырып қайтуға болады. Шымкенттің қай жері ұнайды сендерге? Маған дендропарк ұнайды, зоопарк ұнайды. Ол жақ несімен ұнайды? Күшті демалып қайтасың, жүрек жалға баласың, керемет. Зообаққа жиі барып тұрасың ба? Иә. Шұғыла, саған қай жеріне Шымкент қаласы? Маған да дендра саябағы ұнайды, таза ауада отбасымызбен бірге серуендегенге не жетсін. Сонымен қатар кеңбаба саябағы да ұнайды. Бәрекелді. Енді Балдәурен хабарының көрермендері бүгін енді 1-ші маусымнан сіздерден не күтіп отыр? Қандай бізден керемет мерекелік бағдарлама, ән шашу болады. Балдәурен бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Бәрекелді. Енді Шұғыла, Фердаус, кішкентай балғын балалармен жұмыс істесу қаншалықты оңай? Негізінде егер де шын ниетіңмен қалап барлығын жасасаң, ол барлығы да оңай болады, барлығына оңай қол жеткізуге болады. Көп еңбектену қажет. Я дұрыс көп еңбектену керек, ақылды болу керек, білімді болу керек. Бір қызықты сәттер бола ма кішкентай балаларға? Сұрақ қойған кезде қалай жауап береді? Кейбіреулер енді қобалжитындар да бар емес пе? Иә, кейбір мысалға бізде кішкентай ғана балғындарды қобалжымас үшін анасының алдына отырғызамыз, сонда олар өздеріне сенімді болады, ұялмай, сонда сөйлете аламыз. Қазіргі кішкентай балалар көбінесе не қалайды? Кішкентай балалар көбінесе тәттіні, ойыншықты қалайды ата-аналарынан. Мысалға бізде бала тілі балайдарына қонақ келген кезде, міндетті түрде ата-аналары өздерімен бірге сыйлықтарын алып келеді. Қуыршақ, қазір әдем айсы, мына шоколадты берем, я, тыныш отыр, деп. Балалар қуанып, соны алу үшін барынша айтып, сонымен қатар кейбір балалар болады, ондайға қарамастан теледидарға шығамын деп, сәлем жолдап ортасында, өзім апама сәлем жолдасам бола ма деп ортасында. Сондай қызықты сәттер жиі болып тұрады. Неше жасыңнан бастап жүргізесің сен Балдәуренді? Жалпы қиын емес па саған? Мен Балдәурен бағдарламасын жүргізіп жатқаныма 4 жыл болды. Бастапқыда мен Отырар кітапханасында өлең оқып, сол іс шараларға қатысып жүретінмін. Және де ол жаққа оңтүстік телеарнасы жиі келетін. Сұхбат алып, тақпақ оқып беретін біз Балдәурен хабарына. Содан кейін олар қонақ болуға шақырғаннан кейін сол жақта менен сұхбат алды. Бірінші рет телеарнаға шықтым сол кезде. Одан ары қарай мені жүргізушілікке алып, ұзын құлақ айдарын жүргіздім. Ал қазір міне Балдәурен бағдарламасын бастан аяқ жүргіземін. Менің осы Балдәурен бағдарламасын жүргізіп жатқанына 5-6 ай болды. Бірінші кезде мен бала тілі балайдарына қатысқанмын. Содан бастап мен одан кейін мен әнге шақырған. Мен түркше ән айтып берген, қимылмен көрсетіп, білмеймін. Сол кезде мен бәрі ұнатып, одан кейін мені осындай неге алды бағдарламаға бала тілі. Енді өздеріңіздің қолқа салайық, бір таңертеңгі уақытта кішкентай бүлдіршіндеріміз бар. Бүгін 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау мерекесіне орай таңертеңгі студияға келгеннен кейін бір ән, өлең болса, иә, сіздерден. Мен айтып берейін.
өзгеге көңілім таярсың, өлеңді қайтып қоярсың. Оны айтқанда толғанып, іштегі дертті жойарсың. Сайрада зарыла қызыл тіл, қара көңілім оянсын. Жыласын көзден жасақсын, омырауым боялсын. Ой, бәрекелді, тамаша. Шығыла? Сіздерді бірінші, біздің кішкентай ғана көрермендер, сіздерді бірінші маусым балаларды қорғау күнімен құттықтаймын. Дендеріңіз сау болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын, ашық аспан, бейбіт өмір, бақты балалық шақ, сарқылмас, қуаныш тілеймін. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде таңғы ақпаратты сазды бағдарламасы.